Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгін жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков полиция қызметкерлерін атқа отырғызуды, ал су тауысқыны қауіптілігі бар аймақтарда радио тораптарын орнатуды ұсынды. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков Қарағанды Тау-кен индустриалды колледжіне барып, оқу орнының жұмысымен танысты. Арнамыздың тілшілері отандық өнертапқыш Сантай Жетесіппен жүздесіп, ғалымның тың жобаларымен танысып қайтты. Толығырақ бүгінгі жаңалықтарымызда. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қарағанды облысының әкімі су тасу қауіптілігі бар су қоймаларын бақылап, тексеріп жүретін атты жасақ құруды ұсынды. Бұдан бөлек Нұрмұхамбет Әбдібеков тасқынның астында қалуы мүмкін деген аймақтарда хабарландыру жүйелерін орнатуды тапсырды. Мысал ретінде аймақ басшысы балалық шағында өзі пайдаланған радио торабын келтірді. Келер жылғы көктемдегі су тасқының қауіптілігі бүгіннен бастап талқыға салынып жатыр. Тілсіз жаудан бірнеше жыл қатарынан зардап шеккен аймағымызда арнайы құрылған төтенше жағдайлар комиссиясы апаттың алдын алудың жолдарын қарастырды. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков көктемгі қызыл суға бүгіннен бастап қамдану керектігіне баса назар аударды. Обеспечить реализацию плана мероприятий, направленных на предотвращение негативных последствий паводков в период до 2018 года с перспективой до 2020 года. Аймақ басшысының сөзінше, бұл үшін бюджеттен үлкен қаржы сұраудың да керегі жоқ. Көп қаржыны талап етпейтін алдын алу жұмыстарының бірі ретінде, мысалға, радио тораптарын орнатуды келтіруге болады. Өзінің балалық шағындағы радио хабарландыру жүйесін есіне түсірген Нұрмұхамбет Әбдібеков әкімдерге қауіпті аймақтарда дабыл мен дауыс күшейткіш құралдарын орнатуды ұсынды. Балалық шағымда ауылда радио тораптары жұмыс жасайтын, күндіз бір уақыт дауыс күшейткіштер арқылы әндер орындалатын, хабарландырулар оқылатын. Бұл ел арасында хабар таратудың тиімді жолы емес пе? Енді сол заманның тәжірибесін бүгінгі таңда өз қажеттілігімізге неге бейімдеп пайдаланбасқа? Сондай-ақ облыс әкімі Ақтөбе қаласындағы атты дивизияны мысалға келтірді. Сөзінше батыста қауіпті жағалауларды бақылайтын атты полиция жасағының жұмысы осыдан көп уақыт бұрын жолға қойылған. Аймақ басшысының сөзінше қарағандылық тәртіп сақшыларында атқа қондырсақ артық етпес еді. Бұл бастаманың артықшылықтары мол. Біріншіден жанар жағармай шығындаудың қажеті жоқ. Екіншіден жылқы малының тұяғы темір тұлпар жете бермейтін жерлерге дейін жеткізе алады. Ақтөбеде бірнеше мәрте атты жасақты көзім шалды. Олар жағалауда тыйым салынған жерде шомылып жүрген немесе ішімдікке тойып алып суға түсіп кеткендерді анықтайды. Олардың көмегімен басқа да қылмыстардың беті ашылып жатады. Осы тәжірибені неге өз аймағымызға, өз қажеттілігімізге орай пайдаланбасқа? Ал облыстық төтенше жағдайлар департаментінің басшысы Ибрагим Күлшімбаевтың сөзіне сенсек, аймақта су тасқынына дайындық бүгіннен басталып кеткен. Жалпы ұзындығы 22 шақырымнан асатын су бөгеттері бой көтерді. Дегенмен бұл тек 16 елді мекенді ғана инженерлі тұрғыда судан қорғауға жетеді. Аймағымыздағы бас құтқарушының сөзінше, қауіпті аймақтарда хабарландырудың жергілікті торабы жетіспейді. Мәселен, су астында қалуы мүмкін 110 елді мекеннің 47-сінде ғана хабар беру жүйесі орнатылған. Жиын барысында Бұқар Жырау ауданы әкімінің де есебі тыңдалды. Аталмыш аймақ аса осал болғандықтан жыл сайын тасқынның зардабын көріп келе жатқандығы көпшілікке белгілі. Облыстық төтенше жағдай департаменті мамандарымен бірге 26 су қоймасын аралап тексеріп шықтық. Бүгінгі күн ескертулер бойынша жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Шенеуніктердің сөзінше гидротехникалық құрылыстардың бүгінгі жағдайы қауіпті еселей түсуде. Аймағымызда 228 су шаруашылығы нысаны тіркелген. Құтқарушылар мен атқамінерлер 64 гидротехникалық құрылысын бүгінгі жағдайын тексеріп шыққан. Жиын қорытындысы бойынша облыс әкімі тұрғындарға хабар тарату жүйелерін орнату жұмыстарын жалғастыруды және су қоймаларынан уақытылы су жіберуді бақылауға алуды тапсырды. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Соңғы 4 жылдың ішінде облысымызда жаңадан 14 мешіт ашылып, ғибадат үйлерінің саны 138-ге дейін жеткен. Орташа есеппен алғанда әр жыл сайын 3-4 мешіттен тіркелген. Бұл деректер облыстық әкімдікте өткен жиын барысында айтылды. Дінаралық келісімді барынша нығайту және қоғам арасындағы діни білімді жетілдіруге ықпал ету мақсатында ұйымдастырылған отырысқа дін өкілдері, мемлекеттік қызметкерлер мен аймақ басшысы да қатысты.
Дін өкілдерімен бірлесе өткізілген отырыста екі мәселе қарастырылды. Алдымен Абай және Бұқар жырау аудандарының әкімдері аталмыш бағытта аймақтарда атқарылып жатқан жұмыстар жайында есеп берді. Абай ауданында ағымдағы жылы жастардың діни сауаттылығын жетілдіру мақсатында екі семинар ұйымдастырылып, оған 300-ге жуық тұрғын қатысқан. Ал Бұқар жырауда жыл басынан 7 семинар, 8 дөңгелек үстел ұйымдастырылып, 44 аймақ бойынша 257 ауылдың тұрғындарымен кездесулер өткен. Аудан басшыларының есебін тыңдап облыс әкімі шенеуніктерге ұлт пен дін аралық қатынастарды нығайту жұмыстарын көлемін арттыруды тапсырды. Екі ауданның әкімдеріне келесідей тапсырма беремін. Біріншісі, конфессияаралық қатынастар мен толеранттылық бойынша сұрақтарды бақылауда ұстауды жалғастырсын. Аймақ тұрғындары арасында діни білімді жетілдіретін ақпараттық қызметтердің жұмысын арттырсын және ауыл имамдарының дін қызметіне тұру жұмыстарын ұйымдастырсын. Жиынның күн тәртібіне сай облыстық қоғамдық кеңестің атқарған жұмысы да талқыланды. Бүгінгі күнде облыс аумағында 114 діни бірлестіктер мен олардың филиалдары жұмыс істейді. Оның 134-і ислам, 27 православлік, 18 католиктік, 127 протестанттық, 2 идуаизм және 2-і дәстүрлі емес діни ағымдар. Сонымен қатар аймақта 138 мұсылман мешіттері, 26 православтық храм, 8 католиктік церков, 71 протестанттық церков пен 1 иудейлердің храмы бар. Қарағанды облысының қоғамдық кеңесі облыстық мәслихаттың тапсырысы бойынша 2016 жылдың ақпан айының 19 жұлдызында құрылған болатын. Аталмыш кеңестің құрамында 25 адам қызмет етеді. Соның үші мемлекеттік қызметкер, ал 6-уы облыстық және қалалық мәслихаттардың депутаттары болса, 16 қоғам қайраткерлері мен облыс азаматтары. Діни бірлестіктердің ішіндегі келушілер саны бойынша ең ірісі Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының филиалы болып табылады. 2012 жылдан бері салыстырсақ, облысымызда мешіттердің саны 124-тен 138-ге дейін өскен. Орташа есеппен әр жыл сайын 3-4 мешіт тіркеледі екен. Айта кетейік, ағымдағы жылдың 15 қаңтарынан бастап Қазақстан мұсылмандар діни бірлестігі ұйымының жұмысын жақсарту мақсатында Қарағанды мен Жезқазған аймағының филиалдары бір бөлімшеге бірігетін болады. Айнұр Бекжанқызы, Олжас Ғаббасов, Арман Ардаев, 1 Қарағанды телеарнасы. Қарағандылықтар келесі жылғы экспо көрмесіне келетін туристерді шахтаға экскурсия жасауға шақырады. Әрине, жұмыс істеп тұрған кен орындарына саяхатшыларды кіргізу қауіпті. Алайда шахтаның барлық құрал жабдықтарымен қамтылған Тау-кен индустриалды колледжіне саяхат жасауға мүмкіндік мол. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков колледждегі жерасты шахтасын аралап, қаржылай көмектесуге уәде берді. Тау-кен индустриалды колледжі 1979 жылы ашылған. Онда Тау-кен саласында оқитын студенттер білім алады. Колледждің жертөлесіндегі оқу өндірістік шахтада көмірді өндіруге қажетті техникалар орналасқан. Потому что два в работе, один в резерве, водоотлив у меня автоматика система. Шахта астына әкім кеншілердің арнайы киімін киіп кірді. Оқу орын басшылары келешекте көмірдің кесектерін көрмеге қойып, шахтаны аралап шыққан экскурсанттарға арнайы сертификатта бермек. Сондай ақ шахта астында тамақ ішетін кеншілерде дайын тамақ өнімдері мен қонақтарды сыйлауды ойластыруда. Мұражай шахтаның тереңдігі 7 метр. Өндірістік оқу орны арнайы кеншілердің мекеніне лайықталып жасалған. Приходит группа посетителей. Мұнда шахтаны қызықтайтындар келіп жатады. Біз Қарағандыдағы көмір бассейндерінің жұмыстарымен, экспонаттарымен таныстырамыз. Саяхатшылар арнайы бөлмеде кеншілердің киімін киіп, техникалық қауіпсіздік үшін қол қояды. Одан кейін туристер төменге түсіп, комбайнмен, конвейерлік лентамен жүктейтін машиналармен танысады. Олардың жұмыс істейтін тәсілдерін көреді. Сонымен қатар оқу орнында кеншілер даңғыл залы да бар. Онда Қарағандының көмір бассейндерінің тарихы, еңбекшілердің рекордтары және кеншілер аймағы жайында деректер жиналмақ. Мұндай жерасты шахтасы бар оқу орны ТМД аумағында Донецк қаласында ғана орналасқан. Бұрынғы Тау-кен инженері облыс әкімі колледж басшылығын қолдайтынын да білдірді. Оқу өндірістік шахтасы бүгінде туристік мұражайға айналдыруға 70% дайын. Қалған 30% ол жаңағы енді шахтаға ұқсату үшін тиісті әлі жұмыс атқару керек. Ол реконструкция түрінде біз арғырай оны бітіріп, осамадық болса, е осы жылдың аяғына дейін, е келесі жылдың басында оның бәрін дайындап дайын боламыз. Шахтаны осындай өндірістік туризмге айналдырамыз деп ойдамыз. Жалпы шахтаны туристік мұражай деңгейіне жеткізу үшін 40 миллион теңгенің шамасында қаржы керек. Келесі жылғы экспо көрмесіне байланысты туристік сапарды ұйымдастыру жұмыстары алдағы уақытта қыза түспек.
Жаңабек Нарып, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Балқаш қаласының әкімі Александр Аглиулин облыстық коммуникациялық орталықта журналистермен брифинг өткізді. Балқаштағы ең басты мәселе кәсіпорындардан шыққан улы газдар тұрғындардың тынысын тарылтуда. Сондай-ақ Гүлшат елді мекенінде террористік жағдайлар да орын алған. Александр Мырза осы және басқа да сұрақтарға жауап беріп, қаланың жетістігін де баяндап берді. Шахар келесі жылы 80 жылдығын атап өтпек. Қалада шағын және орта бизнес пен туризм саласы дамып келеді. Ағымдағы жылы медициналық екі мекемеде жаңа құрал жабдықтар орнатылған. Сонымен қатар Балқаш қаласы әкімінің айтуынша, Саяқ кентінде ауыз судың тапшылығы елді мекенде өндірісті дамытуға кесірін тигізуде. Бүгінгі таңда өткір мәселенің бірі Саяқ елді мекеніндегі ауыз судың сапасыздығы. Таза судың болмауы мен халықтың тұрақтамауынан өндірісті кеңейтуге мүмкін болмай отыр. Сондықтан біз облыс әкімдігінен көмек сұрап отырмыз. Балқаш қаласына қарасты Гүлшат елді мекенінде террористік жағдай орын алған. Бұл өңірде экстремистік топтарда кездесіп қалады. Әкімнің айтуынша, бүгінде ол топтармен арнайы жұмыстар жасалуда. Сонымен қатар қаланың айналасы зауыттардан шығатын ауыр металдар, шаң-тозаң, улы газдарға толы. Бүгінде кәсіпорындардан атмосфераға түсетін әртүрлі газдардың көлемі жылына 250 мың тоннаға жеткен. Дегенмен екі зауыт өндіріс қалдықтарын тазалайтын фильтр орнатқан, ал қалғандары өз кезегін күтіп тұр. Қазақмыс компаниясы біртіндеп улы газдар тазалауды қолға алып келеді. Келесі жылдан бастап олар да фильтр орнатып, басқа зауыттар да экология тазалығын сақтауға үлес қосады деген сенімдемін. Сондай-ақ тұрғын үй инфрақұрылымдық жағдайлар да Балқаштың мәселелерін арттыруда. Оның бәрі рет-ретімен шешіледі дейді әкім. Александр Аглиулин тілшілердің сұрақтарына жауап бере отырып, жарты жылдың ішінде қазақ тілін үйренуге уәде берді. Жаңабек Нарып, Жасұлан Ақылбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Теміртауда онкологиялық дертке ұшыраған жанға жаңа емдеу әдісі қолданылды. Мәскеу мемлекеттік университетінің профессоры, хирург-проктолог Петр Царьков Теміртау қаласының орталық ауруханасында алғаш рет жаңа тәсілмен ота жасады. Ғалым сонымен қатар емханада жергілікті дәрігерлерге шеберлік сабағын өткізді. Тоқшекке жасалатын емнің бұл түрі ең күрделі операциялардың біріне жатады. Бүгінде аталмыш саланың дәрігерлер жұмыстарында ішкі ағзаларда қарайтын арнайы құралдарды, яғни видеоэндоскоптарды қолданады. Теміртау қаласында емделушіге жанашы ота әдісі алғаш рет қолданылған. Бізде осы бағытта оталар жасалады, бірақ мұндай ота жасау үшін үйренеріміз әлі көп. Профессор Царьков тоқішекті емдейтін бірден-бір дәрігер. Ресей бойынша аталмыш дертке ота жасаудан алдыңғы қатарлы мамандардың бірі. Сирек кездесетін ота жайлы семинар барысында бүге-шігесіне дейін айтылып, Теміртау қаласының дәрігерлеріне емдеу шарасын қыр-сыры түсіндірілді. Профессор Петр Царьков тоқішек операциясын атқарған болатын. Егер нәтижесі жақсы болса, тағы да үш адамға жасау жоспарда бар, дейді хирург. Теміртау клиникасында ота жасауға керекті құрал жабдықтардың бәрі бар десем, мен өтірік айтқан болар едім. Бірақ бұл емханада күрделі емес операция жасауға барлық жағдай жасалған. Сондықтан Теміртау қаласының тұрғындарына қорықпай келулеріне әбден болады. Шеберлік дәрісінде Теміртау мен Қарағанды қаласының орталық емханаларының ординатор хирургтары қатысты. Мәскеулік қонақты Қарағанды медициналық академиясының жетекшілері мен профессор Сергей Лохвицкий арнайы шақыртқан. Айнұр Бекжанқызы, Арман Артаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елуге тарта жобаны патенттеген өнертапқыштың бірде бір ғылыми өнімі қолданысқа енгізілмей отыр. Сантай Жетесов техника ғылымдарының докторы, профессор, Республикалық нақты ғылымдар академиясының мүшесі. Сантай Сүлейменұлы жел генераторының бірнеше түрін ойлап шығарған. Сондай-ақ басқа да жобалары бар. Алайда энергетика министрлігіне және Экспо көрмесіне де ұсынған жобаларының бәрі де аяқсыз қалған. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Сантай Жетесов Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде 50 жылдан астам қызмет атқарған. 40 жылдан бері тың ізденістік жобалармен айналысып келеді. Бүгінде 77 жасқа жеткен ақсақал зейнетте. 10 жылдан бері су мен жел арқылы тоқ беретін генераторды қолданысқа енгізу жобаларымен айналысуда. Бір жел генераторының өзі 3,5 киловатт электр энергиясын береді. Оның да 10 шақты түрі жасалған. Секундына 1 метрден артық жел болса, генераторды жүргізуге жетіп жатыр. Ал елімізде және Қарағандыда шамамен секундына 5 метрдей жел соғады. Құдайға шүкір, бюрократиямыз көп қой біздің. Бастық не дейді, анау не дейді, анау қалай қарайды, анау қалай қарайды.
дегеннің арқасында осы қашан біреуі де өткен жоқ. Білдіңіз бе? Егер де осының біреуі ғана өтсе, мысалы, қалғандарының бәріне де өздері ақшаларын, қаражаттарын тауып береді. Ғалымның айтуынша, осынау жобаларды ағып жатқан суда және жағаға соққан толқынмен де жүзеге асыруға болады. Әзірге бұл жобалар ғылымда қолданылмаған. Осынау генератор арқылы жел бар кезде электр энергиясын жинап алып, жел басылған соң да бұл технологияны пайдалана алады. Іс жүзінде тікұшаққа, машина, құрылыс, энергетика салаларына қолдануға болады. Күн, су, жел арқылы табиғи энергияны тегін тиімді пайдалануға бірнеше жобалар жасадым. Алайда демеуші болмағандықтан бәрі де кезегін күтіп жатыр дейді өнертапқыш. Мынаның несін биіктігін 5 метр қылып, ал енді мына енін 3 метр қылып тұрып қойса, 4 қабат үйдің кәдімгі, 5 қабат үй, болмаса 15 қабат үйдің ең үстіне. Сосын жерде әрқайсысынан кәдімгі генераторға қосып қойса, бесплатный дейді кәдімгі. Жел бар уақытта сіздерге қанша керек сонша энергия береді. Сантай Жетесов 2007-2013 жылдары үздік ұстаз атағының иегері атанған. 20 монография, 200-ден астам ғылыми мақаланың авторы. Бүгінде зейнетте болса да, компанияларға кеңес беріп, түрлі технологиялар жүзеге асыруға көмектеседі екен. Теміртаудағы индустриалдық университетке ұстаздыққа шақырғанымен жол қатынасы алыс болғандықтан бас тартқан. Егер оқу орнында жұмыс істегенде студент магистранттарға жобаларды зерттеуге беріп, әрі қарай дамытуға болар еді дейді қайраты қайтпаған қария. Жаңабек Нарф, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалығымен тәмамдайық. Сырт айдындағы кезекті ойын және кезекті жеңіліс. Сарыарқа хоккей клубы Ижевск қаласында жергілікті Ижсталь командасына есе жіберді. Тартысқа толы кездесуді қарағандылықтар овертаймға дейін жеткізді. Дегенмен қосымша уақытта айдын иелерінің жолы болып, Ижсталь ойыншылары 2-1 есебімен басым түсті. Кездесудің алғашқы кезеңі қос команданында алма кезек шабуыл ұйымдастыруымен өтті. Алдымен айдын иелері белсендірек болса, соңына таман сарыарқа ойыншылары кездесу тізгінін өз қолдарына алды. Ойынның екінші бөлігі де дәл осындай қарқында өрбіді. Ижевск ойыншыларының тәртіпті жиі бұзуы қарағандылықтарға қарсыласының аймағында мықтап бекінуге мүмкіндік берді. Екінші периодтың ортасына таман бірнеше ойыншы айдыннан қуылды. Үш мәрте ойыншы санының кемдігіне қарамастан қарсыластың шабуылдарына төтеп берген ижевсктардың қорғаныс шебі төртіншісінде сыр берді. Олег Ламаконың алыстан бағыттаған соққысы қақпадан табылып, қонақтар бірінші болып есеп ашты. Соңғы 20 минуттықта ойын тең дәрежеде өтті. Өз қақпаларына жіберілген шайбадан кейін естерін жиып үлгерген Ижсталь ойыншылары 53-ші минутта есепті теңестіріп кетті. Кездесу тағдыры овертаймда шешілді. Қосымша уақытта сарыарқа командасының капитаны ереже бұзып айдыннан қуылды. Үш ақ ойыншымен қалған қонақтарды қарқынды шабуылдың астына қалған Ижевск хоккейшілері мүмкіндікті тиімді пайдаланды. Григорий Глебовтың күшті соққысы қақпа бағанынан қақпаға енді. Төрешінің соңғы сықырығы 2-1 есебімен Ижсталдың жеңісін тіркеді. Ойын барысына талдау жасаған сарыарқаның бас жаттықтырушысы жеке ойыншылардың жіберген қателіктерінен кесірінен жеңіліске ұшырағандарын айтты. Индивидуальные ошибки некоторых игроков. Команданың жақсы ойын жеке ойыншылардың жіберген қателіктері бұзды. Қарсыластар қорғаныста ойнап, қарымта шабуылға шығудың ұтымды сәтін күтумен болды. Ижсталь командасының сауатты құрылған қорғанысын бұзу өте қиын болды. Қателік жібергенге дейін ойыншылар жаттықтырушының барлық тапсырмасын орындап келді. Хоккейде қорытынды нәтижеге кішігірім қателіктердің өзі үлкен ықпал етеді. Қонақта ойнап жатып, овертаймда команда капитанының айдынан қуылуы әрине жеңіліске әкеліп соқтыратын фактор. Ал Ижсталь клубының бас жаттықтырушысы сарыарқа мықты қарсылас екендігін мойындады. Сол себепті де бүгінгі жеңістің маңыздылығы зор екендігін айтты. Қарсыластың ойын барысында бірнеше артықшылығы болды. Екінші кезеңде біздің бірнеше ойыншымыз айдыннан қуылып, қорғанумен болдық. Үшінші кезеңде мүмкіндік пайда болды және мұны құр жібермедік. Қарсылас мықты болғандықтан кездесу өте қиынға соқты. Жеңіске жеткенімізге қуаныштымын. Ал қарағандылық ұжым сырт айдындардағы ойындар сериясын одан әрі жалғастырады. 15 қазан күні сарыарқа ойыншылары Пермь қаласында жергілікті Молот Прикамьи командасымен күш сынасып көрмек. Алмас Мұсабеков, Арман Артаев, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Апта соңына келіп түскен айшықты ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.